Быйыл елімізде көршілес Қытай Халық Республикасынан 10 айдың ішінде 550 мың адам келген. Былтырғымен салыстырғанда көрсеткіш 50%-ға өсіпті. Бұл туралы Қытайдағы Қазақстан туризмі жылының аяқталуына орай ұйымдастырылған жиында белгілі болды. Халықаралық форум туристік индустрияның 300-ден аса өкілін бір арнаға тоғыстырды. Саланың жетекші мамандары жыл соңына дейін атқарылған істің қорытындысымен танысып, Қазақстан мен Қытай арасындағы туризмді дамыту динамикасы, ынтымақтастықтың перспективалық бағыттары сынды тақырыптарды да талдады. Қытайда және Қазақстанда екі елдің туризм байланыстыратын 30-дан астам түрлі шаралар өтті. Ол тек қана іскерлік бағыттағы шаралар емес, бұған қоса екі ел арасындағы мәдени алмасты дамытуға бағытталған шаралар. Мысалы, біздің ұлттық мұражайдың көрмесі өтті, қазақ концерті гастрольдері өтті, әрине біздің Алматы, Астана және Алматы облысы сияқты негізгі бағыттардың туристік күндері де өтті, апталықтар деп айтса болады. Жиында екі елдің түрлі бағыттағы 200-ден аса келісімге қол қойғаны, 4 ірі халықаралық туристік көрмеде Қазақстанның әлеуеті таныстырылғаны да сөз болды. Сондай-ақ Қытайдағы Қазақстан туризмі жылына орай әлеуметтік желілерде жарияланған жазбалар мен бейне материалдардың қаралымы 1,8 миллиардқа жеткені, оны 160 миллионнан аса пайдаланушының тамашалағаны айтылды. Ең қызығы халықаралық басқосуда танымал әнші Қазақстанның халық әртісі Димаш Құдайбергеннің жаңа бейне баянының тұсау кесілді. Киелі мекені мәнлерін алып түсірілген туынды еліміздің көрікті жерлерін, туристік орындарын көпшілік назарына ұсынады. Атап өте келер 2025 жыл Қазақстандағы Қытай туризмі жылы болып жарияланып отыр. Организовать годы туризма. Туризм жылын ұйымдастыру екі ел үшінде маңызды болды. Мысалы, Қытай мен Қазақстанның кәсіпорындары саладағы мүмкіндігін пайдаланып, әуе компанияларының қонақ үйлер мен туристік агенттіктердің қызметін үйлестіріп, туристердің сапарын барынша жеңілдете түсті. Бір сөзбен айтқанда, туризм саласындағы ынтымақтастығымыз жылдан жылға жаңа деңгейге көтеріледі деп сенемін.